Армысыздар, 24 кезде тарнасында Астана бағдарламасы. Басқаламыздың тыныс тіршілігімен таныс болыңыздар. Алдағы 5 минутта көретіндеріңіз. Кореяда білім алып қайтқан қара көздеріміздің жетістіктері мен жаңалықтары. Астанамызда Қазақстан, Ұлыбритания, Ресей, Өзбекстан арасында бокстан матчтық кездесу өтті. Осы және өзге де ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Өзге тілді білу өнер, өз тіліңді білу парыз. Астананың жігерлі жастары Кореяда бір жылға жуық уақыттарын өткізіп, біліктіліктерін арттырып қайтты. Ең алдымен олар тіл үйренді, мәдениетіміз бен білімімізді салыстырды, жаңашылдық қамтылды. Біздің амандасудағы ассалаум алейкумымызды аньон касиоға уақытша алмастырған жастарымыз өзге елде мол тәжірибе жинадық дейді. Ал Астана қалалық білім басқармасы талаптарының бетін қақпай белін буды. Оларға сол елде білімдерін кезекті рет шыңдауға тегін жолдамалары ұсынды. Жастардың қуанышында шек жоқ. Еліміздің жоғарғы оқу орындарында қалаулы мамандықтары бойынша білім алып жатқан олар енді сол қаланың үздіктері атану үшін тырыспақ. Шетелге сапар шегіп білімдерін жетілдіреді. Олар алғашқы сапарлардың өзінен ерекше әсер алған. Кореяға оқуға мүмкіндік береді, қайта барып оқуға. Және бағдарлама өзіміздің специалист бойынша қайта оқуға мүмкіндік береді. Ол жақтағы елдің дамыған үрдістерін үйреніп, олардың мәдени және де тілін және де тағы да басқа салаларын жетік меңгере отырып Қазақстанға келіп отырмыз. Маған барлығы ұнады, өйткені Корея халқы да елі де өте әдемі және дәстүрлері де бізге қатты ұнады. Дәстүрлері біздің қазақтардың дәстүріне де қатты ұқсайды. Астаналық деген ұғым әзір қалыптасып үлгерген жоқ. Барлығы жан-жақтан арман арқалап келіп жатыр дейді әлеуметтік танушылар. Целиноградта туылса да жас қаламызға қоныс тепкеніне көп уақыт бола қойған жоқ. Мамандардың айтуынша басқа қалалардан келгендер мол табысты, тұрақты жұмысты көздеп келеді. Жақын елді мекеннен келетіндер қызмет көрсету саласынан табылған жұмысты қанағат тұта. Ал оқу орындарының ұстаздары араласып оқыған шәкірттердің дүние танымы кең болады дегенді алға тартты. Астанадағы жастар сарайы 3 күн бойы былғары қолғап шеберлері мен жанкүйерлердің спорт алаңына айналды. Ұлыбритания, Ресей, Өзбекстан, Қазақстанның боксшылары матчтық кездесу өткізді. Алғашқы күннен ақ асықтыра алшысынан түскен жерлестеріміз бокс десе алдарынан жан салмайтындарын дәлелдеді. Әділбек Ниязымбетов, Данияр Елеусінов, Берік Абдрахманов, Біржан Жақып сынды боксшыларымыз көк туымызды желбіретті. Есеп 8-2. Турнирге тұңғыш рет қатысып тұрған Ұлыбританияның ұлдары шаршы алаңда жерге қарап қалды. Осыған дейінгі намыс додаға Индия, Ресей, Әзербайжан, Өзбекстан, Украина, Францияның спортшылары қатысқан болатын. Қазақтың қайсар ұлдары намысты қолдан бермеді. Бүгін еліміз бойынша әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөлімшелерінің құрылғанына 15 жыл. Әйелдердің құқықтарын қорғап оларға және балаларына уақытша пана болып жүрген Астанадағы дағдарыс орталық мекемес. Бірі күйеуінен жәбір көріп, екі бүлдіршінін алып Тараздан келсе, бірінің күйеуі табысында баспанасында құмар ойындарына салып, 5 баласымен вокзалда қалған. Биылғы жылдың өзінде 42 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 362-сіне қатысты қорғау нұсқамасы шығарылған. Әйелдердің өзіне сұсан ғой, табиғаттың заңына сондай мейірімді, бәрін кешіреді, бәріне келіседі балалар үшін. Енді біздің басты мақсатымыз сол, биылғы жылдың қаңтарында осы зорлық-зомбылық жасаға үшін 42 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған Астана қаласы ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен. 362 қорғау нұсқамасы шығарылған. Осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Әр аптаның 5 күні 5 минут Астана жаңалықтарымен таныса жүріңіздер. Алаштың айбыны асқақ болсын. Эфирде амандықпен жүздескенше.